Ал ассалаумағалейкум. Кезекті жұмысымыз бітуге таяу. Қолы кірген кезде осындай болып шықты. Қазір мынаның бетіне, мына жерде тұрған мына айна ілінетін болады. Осындай целый айна осы жерге ілінеді. Мына жерді гипсокартон бөліп, қаптап, полный мынандай обшивать етіп жіберіп, в общем, полный сүртіп ала береді. Ал мына жағы ТВ зона, короче, осындай болып шықты ТВ зонасы. Бамбук панель, гибкий мрамор, айна бар. Мына жақтарына осымен комплект алып, осылай дизайн шығарып жібердік. Қалай шығыпты? Астыңғы жағына мынадан мына жерге дейін тумбочка істетеді мебельщиктермен. И ортада телевизор тұрады. Міне, осылай толық әлі біткен жоқ мына жерлер. Мына жерлерді бояуымыз керек, финиш жағып бояймыз осы цветпен бірдей. Сосын мына латунның бетін аламыз. Мына бет жағы тоже. Сонымен, Құдай қаласа, бітеді. Қалай болыпты? Ал мына жағының дизайны осындай. Мына жылжып жатқан светті пульт бар, сонымен ауыстыруға болады. Жылжымайтын қылып жағып қоюға болады. Тоже тағы түрлері көп, өзінің варианттары бар. Тез, жылдам, жай ауысатын қылып істеп қойса да болады.